Қостанайда Қазақстан мен Ресей арасындағы 19-шы өңіраралық әріптестік форум басталды. Бұл басқосуда азық-түлік қауіпсіздігі, ауыл шаруашылығын саңдық жүйеге көшіру, осы салаға жастарды тарту мәселелері қаралады. Аймақтағы тілшіміз Дәуренбек сол форумнан тікелей қосылуға дайын. Дәуренбек, эфир тізгіні өзіңізде. Қайырлы күн. Бұл форум алғаш рет Ресейдің Омбы қаласында 2003 жылы өткізілген. Содан бері мінекей 19-шы форум Қостанай қаласында өткізіліп отыр. Бұл Қостанай қаласының таңдалу себебі кезекті форумның тақырыбы осы ауыл шаруашылығындағы әріптестікке арналады. Форумға барлығы 500-ден аса адам қатысып отыр. Атап айтсақ, бұл Ресейдің 12 облысынан келген делегация және өзіміздің Қазақстанның 8 облысынан келген делегация. Олар яғни аймақ басшылары, осы саланың мамандары, сарапшылар және осы ауыл шаруашылығы саласын зерттеп жүрген ғалымдар. 22-ші жылы екі елдің арасындағы тауар айналымы 3,8 миллиард долларға жеткен. Бұл 21-ші жылмен салыстырғанда 23%-ға көп. Яғни осындай әріптестік қатынастар, осындай басқосулар тағы да алдағы уақытта бұндай осы екі елдің арасындағы экономикалық байланысты, соның ішінде ауыл шаруашылығы саласындағы байланысты нығайтып, жақсы нәтижелер көрсете береді деген үміт бар. Студия. Рахмет, Дәуренбек.